Армысыз құрметті көрермен, бірінші қарағанды телеарнасында жаңалықтар студияда Айын Разамат қызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына тоқталсақ. Қарағанды облысында сыбайлас жемқорлық тәуекелдерінің картасын жүзеге асыру барысы талқыланды. Әрбір сала бойынша егжей-тегжейлі жоспар әзірленді. Қарағандыда заңгерлер халыққа құқықтық қызметті тегін көрсетті. Шара халық заңгері акциясы аясында өтті. Головкин мен Альварес Канело арасындағы бокста жерлесіміз жеңіліп қалды. Алайда қазақстандық жанкүйерлер Головкинді чемпион санайды. Қарағанды облысында сыбайлас жемқорлық тәуекелдерінің картасын жүзеге асыру барысы талқыланды. Әрбір сала бойынша егжей-тегжейлі жоспар әзірленді. Проблемалық мәселелердің шешілуіне қарай карта жаңартылып отырады. Жер қатынастары, жолдарды салу және жөндеу инфрақұрылымдық жобалар экология. Бұл облыстағы сыбайлас жемқорлық тәуекелдері карталарының негізгі бағыттары. Осы негізде өңірге Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасының бірінші орынбасары Дмитрий Малахов келді. Оның қатысуымен облыс әкімдігінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелері жөніндегі өңірлік комиссияның отырысы өтті. Активно с применением механизмов проектного управления. Бүгін біз жұмысқа деген көзқарасты өзгертуіміз керек. Өңірдің ерекшелігін ескере отырып, агенттік әрбір облыс және республикалық маңызы бар қала үшін сыбайлас жемқорлық тәуекелдерінің картасын әзірледі. Бұл құжатта процестердің ашық болмауына, әкімшілік кедергілердің және заңнаманың жетілдірілмеуіне байланысты проблемалар бар өзекті мәселелердің тізбесі көрсетілген. Ол ең бастысы алдын алу шаралары, яғни сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылықтардың алдын алу жұмыстары болып табылады. Әр сала бойынша нақты жоспар жасалды. Мәселелер шешілген сайын карта жаңартылады. Аймақ басшысы Жеңіс Қасымбек облыс билігі сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігімен тығыз байланыста жұмыс істеп, орын алған қауіп-қатерлерді жою үшін бірігетінін атап өтті. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы тұру мемлекеттік органдар мен қоғамның ортақ міндеті, деді әкім. Коррупционное проявление препятствует развитию государства. Біз тәуекелдерді жою үшін тығыз ынтымақтастықта жұмыс істейтін боламыз. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл бұл мемлекеттік органдар мен қоғамның ортақ міндеті. Сыбайлас жемқорлық көріністері мемлекеттің дамуына кедергі келтіреді. Іскерлік ахуалды нашарлатады. Кәсіпкерлермен кездесуде Дмитрий Малахов бизнес қоғамдастықтың мәселелерін талқылады. Ол бизнеске заңсыз араласудан қорғау шаралары туралы айтты. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет төрағасының бірінші орынбасары кәсіпкерлерді адалдық пен парасаттылыққа шақырды. Ірі өнеркәсіптік кәсіпорындардың айналасындағы сыбайлас жемқорлық тәуекелдері де ерекше назарда. Сондықтан облысқа сапары барысында ArcelorMittal Теміртау мет комбинатында болды. Бұл жерде экологиялық міндеттемелерді орындау өзекті мәселелердің бірі болып табылады. Азаматтардың құқықтық сауаттылығын арттыру және тегін заң жөнінен көмек көрсету – бұл халық заңгер акциясының мақсаты. Аталмыш шара қаламыздың Таир сауда үйінде өтіп, жиынға құқық қорғау саласының мамандары мен заңгерлер қатысты. Сонымен қатар әкімдіктің барлық басқарма басшылары тартылды. Акция барысында тұрғындар тиісті мекемелер мен құқық қорғау органдарының мамандарынан кеңесті кезек күтпей көкейдегі сұрағын төте қойды. Себебі шараның әуелгі мақсаты да ел арасындағы әлеуметтік шиеленісті жедел шешіп, заң аясында кеңес беру арқылы халықтың құқықтық сауаттылығын арттыру болған. Мысалы, мынау кішкентай-кішкентай шағын несие береді ғой. Немесе әлеуметтік жағдай сондай нашар ма, немесе халықтың жаңағы сауаттылығы төмен, білмеймін, бұл жағын енді өмір көрсетер, бірақ сондай компанияларға шағын көп түсіп жатыр, дауласуға. Мен алып едім, кезінде 50 000 теңге алып едім, қазір менен санап қойып 200 000 теңге талап етіп отыр дейді мысалы. Ал оны алмас бұрын жаңағының ішінде келісімшарты жазылып тұрады ғой, оның ішінде жазылып тұрады. Міне, мысалы, біз сіздерге 50 000 теңге береміз, оның ай сайынғы немесе күн сайынғы пайызы осындай шамада деп. Соны шамасын оқып қарап отырсаңыздар, түсінікті болады да, бұл өте қымбат несие екен. Соны көрдіңіз бе? Кейбір адамдар қарамайды да, оқымайды да, ана шартты.
Кеңес алуға келгендердің басым бөлігі әлеуметтік көмек, жер және мүлік салықтар бойынша төлем жүргізу, жеке кәсіпкер ретінде қалай тіркелу сынды сауалдармен келген. Мамандар іс-шараның нәтижелі екенін айтуда. Әр тұрғынның мәселесі жеке дара қаралады дейді. Салық бизнес, мобильді қосымшасы арқылы жеке кәсіпкер ретінде өзінің кәсіпкерлік қызметтерін жүзеге асыру, сонымен қатар мүлік салығы, жер салығы бойынша ағымдағы жылдың төлемді 1 қазанға дейін төлеу керек. Оны есалық азамат мобильді қосымшасы арқылы төлеуге болатын туралы мүмкіндіктерді айтып жатырмыз. Сонымен қатар салықтық және кедендік әкімшілендіру бойынша көптеген сұрақтар түсіп жатыр. Жұмысымызды жалғастырудамыз. Аталмыш акцияны Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі, закон.кз желілік басылымы, параграф ақпараттық жүйесі, мемлекеттік билік органдары және Қазақстанның үздік заңгерлері мен адвокаттары ұйымдастырды. Жалпы шара 2016 жылдан бері өткізіліп келеді. Карантинге дейінгі соңғы 4 жылда құқықтық көмекке еліміз бойынша 100 000 адам жүгінген. Биылғы жылы қайта бастау алып, сәтті жүзеге асты. Әжірқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Головкин трилогиясы аяқталды. Мексикандық боксшы Канеломен өткен 3-ші жұдырықтасуында жерлесіміз жеңіліс тапты. Осылайша 12 раундқа созылған текетірес Канело Альварестің жағына шешілді. Жекпе-жектен кейін облыс әкімі Жеңіс Қасымбек жерлесіміздің анасына барып жеке құттықтады. Қарағандылық жерлесіміз Геннадий Головкин мексикалық Канело Альварестен жеңіліп қалды. Жекпе-жек Лас-Вегастағы Ти-Мобайл аренада өтті. 2-ші орта салмақтағы кездесу басында боксшылар мұқият шабуылдап, соққылармен алмасып тұрды. Бірақ мексикалық боксшы белсендірек, дәлірек болды. Канелоның көп соққысына Головкин жауап бере алмады. Бокс бойы Головкин Канелоға ашық соққы бере алмады. Жанкүйерлерге жерлесіміздің бұрынғыдай әлді емес екендігі де байқалды. Головкин 8-ші раундтан кейін ғана ашық жұдырықтасуға көшті, бірақ алдыңғы раундтарда кеткен есесін қайтара алмады. Осылайша боксшылар 12 раунд бойы жұдырықтасып, Канело төрешілер шешімімен жеңіске жетті. Мексикалық боксшы 2-ші орта салмақта абсолют әлем чемпионы титулын қорғап қалды. Головкинге тесілі орта салмақ Ақтағы IBO, IBA және UBA белбеулері сарапқа салынбаған, сондықтан бұл титулдар GGG-дің еншісінде қалды. Естеріңізге сала кетсек, бұл Головкиннің карьерасындағы 2-ші жеңіліс. Алғашқысы да Канеломен болған кездесуде болған еді. 2018 жылы қыркүйекте Альварес Головкинді төрешілер шешімімен жеңген, ал одан бір жыл бұрын алғашқы жекпе-жек тең есеппен аяқталды. Жекпе-жек аяқталған соң облыс әкімі Жеңіс Қасымбек Геннадий Головкиннің анасына барып жылы лебізін білдірді. Огромное спасибо за настоящего большого патриота, за сына нашей страны, за карагандинца, да, настоящий большой чемпион. Мы гордимся всеми его достижениями безумно. Сегодня, вы знаете, перед ДК Майкудуки собирались майкудукские ребята и в Шахтере на стадионе. Да, мне показывали. Мне фотографии. Проходите. Там были, и было очень приятно. Ну, все, конечно... Я даже удивилась, у всех дома в квартире телевизора, все собрались там. В Алмате. Дидар Қалқатайқызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ішкі істер министрлігі мен ұлттық ұланның ақпараттық насихаттық тобы Қазақстан қалаларына республикалық тур өткізеді. Іс-шараның мақсаты президент жолдауларының негізгі ережелерін түсіндіру. Бастапқы өңір Қарағанды облысы болды. Қазақстан Республикасына қызмет етемін атты концерт Қарағанды достық үйінде өтті. Ал ақпараттық топ өз жұмысын облыстық полиция департаментінде қаза болған қызметкерлердің құрметіне орнатылған ескерткішке гүл қою рәсімінен бастады. Келесі кезекте топ дамуында ауытқуы бар балаларға арналған балалар үйіне барды. Мекеме басшылығы қонақтарды балалар үйінің қызметімен таныстырып, тәрбиеленушілер шағын концерттік бағдарлама ұйымдастырды. Жиын соңында кішкентай бүлдіршіндерге Қазақстан Республикасы ішкі істер министрлігінен кір жуғыш машина мен мемлекеттік тілдегі кітаптар сыйға тартылды.
Ұлттық ұланның әмби ансамблінің өнер көрсетуі Қарағандыға гастрольдік сапардың соңы болды. Топ жұмысының негізгі мақсаты әділетті мемлекет бір тұтас ұлт берекелі қоғам атты президент жолдауын түсіндіру. Ішкі істер министрлігі мұндай шаралар ішкі істер органдарымен ұлттық ұланның беделін нығайтып жастарда қазақстандық патриотизм рухында тәрбиелейтініне сенімді. Ақпараттық насихаттық топ өз жұмысын Көкшетау қаласында, одан әрі Талдықорған, Алматы және Тараз қалаларында жалғастырады. Қарағанды облысы дүниежүзілік тазалық күні әлемдік акциясын қолдады. Экосенбілікке 30 мыңнан астам өңір тұрғыны қатысты. Олар 161 мың текше метр қоқыс шығарды. Сенбілікке қатысушылар Теміртау қаласына шығатын жерде орналасқан тоғанға жиналды. Бұл жер кездейсоқ таңдалмаған, себебі демалушылар жыл бойы осында серуендеуге келіп, үйіп қоқыс қалдырады. Белсенділер жалпы алаңы 2 миллион шаршы метрге жуық аумақта. Қоғамдық бақтарды, саябақтарды, ормандарды, дала, өзен, көл жағаларын, кәсіпорындардың аумақтары мен қалалар мен аудандардың көшелерін тазалады. Барлығы облыс бойынша 33 мың адам қатысты. Кергіздер мысалы өздерінің артынан мусорларын бәрін жинап алып кетеді. Отты қалай болса солай жақпайды. Ал кергіздердің демалу мәдениеті өте төмен. Олардың артынан бір адам жинап жүру керек мысалы. Сондықтан халықтың қоршаған ортаға деген несін көтеріп, мәдениетін көтеруіміз керек. Оны мектепте мысалы қоршаған ортаны, табиғатты қорғау туралы көп сағаттар өту керек. Бала жастайынан табиғатқа жақын болып өсетін болса, ол кейін өсе келгенде қоршаған ортаға деген қарым-қатынасы дұрыс болады. Сенбілік барысында барлығы 161 мың текше метр қалдық жиналы полигонға тасымалданды. Жалпы 46 рет рейс жасалды. Аталмыш шара қоғамның назарын табиғатты сақтаудың маңыздылығын аударуға және экологиялық мәдениетті қалыптастыруға бағытталған. Аумақты тазартқан соң сенбілікке қатысқандарға эковикторина ұйымдастырылды. Сонымен қатар табиғат аясында шай ішіп естелік суретке түсті. Айжарқын Сейсен, Исмаил Абдрасил, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 18-ші қыркүйек аналар күніне орай облыстық тарихи өлкетану мұражайында отбасылық дәстүрлер атты кездесу өтті. Мұнда қаламыздың көп балалы аналары мен психологтар жастармен кездесіп, отбасылық құндылықтар жайлы сөз қозғады. Облыстық өлкетану мұражайында отбасылық тақырып жиі қозғалып тұрады, ал бүгінгі мерейлі аналар күніне орай ұйымдастырылған бұл кездесу жастардың анаға және отбасыға деген көзқарасын дұрыстау болып табылады. Сондай ақ мектеп оқушылары мен колледж және университет студенттерін толғандыратын сұрақтар талқыланды. Өздеріңіз көріп отырғандай, бүгін аналар күнінің қарсаңында біз осы облысымыздағы атақты күміс алқа, алтын алқа иелері аналарымызды жалпы қонаққа шақырып, Қарағанды қаласының колледжінің, университеттерінің, мектептерінің студенттерін жинап жалпы кездесу ұйымдастырып отыр. Бұл кездесуде жалпы мынау отбасы жайлы, ана жайлы. Біздің салт дәстүрлеріміз жайлы әңгіме құралады. Көрме ұйымдастыру концерттік бағдарлама жоспарлап отырмыз. Кездесу барысында психолог Салтанат Амангелді қызы жастарға ананы сыйлау әйел адамның қоғамдағы отбасыдағы рөлі жайлы сөз қозғап, біраз талқылады. Маман жас буынға бала тәрбиесінде әкенің де орны ерекше екендігін түсіндірді. Біз
Қазіркезеңде енді бір ғана әттеген ай деп айтамыз, жиі кездесетін проблемалардың бірі бұл аналар көп жауапкершілікті өзінің мойнына алмағандығында, өзінің аналардың инициативасы жоғарылап тұруында, отбасында. Осыған байланысты бірнеше гормоналды қарым-қатынастардың бұзылуына әкеліп соғып отыр. Әкелердің рөлінің екінші орынға қарай ауыстырылуы деген сияқты. Енді бұл ананың көзқарасымен қарайтын болсаңыз, онда бұл қалыпты жағдайға айналып кеткен сияқты. Ал балалары жеткіншектік жасқа толған кезде бұл қарым-қатынастың дефектісі дейміз ғой, енді бұзылулары байқала бастайды. Іс-шара соңында концерттік бағдарлама ұйымдастырылып, ана жайлы әндер шырқалды. Өз кезегінде тарихи өлкетану мұражайы алдағы уақытта да аналарға арналған мерекелік бағдарламалармен қуантатындықтарын жеткізді. Дидар Қалқатайқызы, Исмаил Әбдірәсіл, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды орталық саябағында жаз маусымның ресми түрде жабылу салтанат өтті. Өткен демалыс күндері қала тұрғындар үшін спорттық сайыстар, би, жыр, кештер ұйымдастырылды. Жүздеген қарағандылық мектеп оқушылары дәстүрлі күзгі жеңіл атлетика жарысына қатысу үшін орталық саябаққа жиналды. Ұйымдастырушылар мұндай күрес жылына екі рет көктемде және күзде өткізілетіндігін атап өтті. Сондай-ақ мұнда жиналғандардың басым бөлігі мектеп оқушылары болды. Как мы видим, собралось много народа. Көріп тұрғандарыңыздай, мұнда келген адамның қарасы көп. Адамдар да, оқушылар да мерекелік көңілге. Біз Қарағандыда спортты дамытуға барынша үлесімізді қосып жатырмыз. Бірінші маусымда Қазақстан бойынша спорт әр аулада атты жаңа жоба іске қосылған болатын. Жаз бойы соның аясында 732 іс-шара өткізіліп, 7 мен 70 жас аралығында 5000-нан астам адам қамтылды. Саябақта өткен іс-шарада жобаның ең белсенді қатысушылары құрмет грамоталарымен марапатталды. Данный проект очень хорошо себя показал. Спорт әр аулада бағдарлама саясында жобаға қатысқан барша жандарға алғысымды білдіремін. Бұл жоба аулаларда дамып, атсалысқан адамдар саны артып отыр. Маусым бойы сауықтыру спорт түрлеріне баса назар аударылды. Біз жастармен үлкен кісілердің көптеп келгенін байқадық. Келесі жылы қаланың барлық аумағын қамту жоспарға алынған. Сондай-ақ қатысушылардың көптеген өтініштеріне байланысты спорт әр аулада жобасы аясында Nordic Walking және Zumba фитнес сабақтары жыл соңына дейін жалғасатындығы хабарланды. Сонымен қатар 17 қыркүйекте орталық саябақта 1-ші қалалық скандинавиялық жүру марафоны өтті. Барлық қатысушылар медальдар мен сертификаттарға ие болды. Дидар Қалқатайқызы, Исмаил Әбдірәсіл, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бізге келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.